Енді мен Әдепхан келіп отыр Қостанайдан. Сәлеметсіз бе, қымбатты жамағат. Қостанайдан келіп отырмын. Ағаға бірінші қамшымда март айында келген. Бүгін енді бұл екінші қамшыға келіп отырмын. Бұған келген себебім, менде 2005 жылы Ақұлағадан аққу болып ашылған, шамам келгенше халыққа қызмет жасаған. Бата бердің. Бата бердім. Керуен апардым, жүрдім, бәрінде болдым. Дұрыс, соң бәрінде. Енді дұрыс қой, ол да сауап. Бірақ енді соны айт, енді сол кездерде осында киінетін бе едің? Сол кездерде киім жоқ, намаз оқығанда киініп аламыз да, намаз оқысаң шешіп тастаймыз. Мінекей. Сондай едік, рас, солай болды. Ғылымсыздық деген осы. Сонымен сөйтіп жүрдік, Ағыл қайтып кетті, қайтып кеткеннен кейін батада азая бастады, халықта азайып кетті келетін. Халықта келіп кетті. Ол халық емес батан. Бұны бата неге азайды? Яғни ол кездегі берілген сол нұрдың қуатын саған берілген соны сен жалаңас жүріп, бұл дәресі жүріп тауысып алдың. Өйткені ол бата азайған да жоқ, ол бата жоғалған да жоқ, біздің тобымызда ол болды. Егерде ол топта болмайтын болса, мен бір бұлды Астанаға келіп оны әрі қарай жалғастырмайтын ба? Жоғалып кетсе нем бар менде? Қоямын ба қайтем? Бата жоқ, Ағылмен бірге кеттімді тастамаймын ба мен? Мен тастаған жоқ, өйткені ол жоғалған жоқ. Ол тұр, бата тұрған байқадым. Сөйттім де енді сол, ана мына недегі өзімнің Алматыдағы шәкірттерімдегі төмендеу басталды, жаңа айтқандай тамақпенен араласты. Енді ең ата жолының ішінде қалған соларға енді шабуыл басталды. Шабуыл басталды да, бірінші соңына үлкен әйел соны құлатты. Алтыда кіріп алды келін арқылы. Келін арқылы мен балдарымнан ажыратасың ба деп, сол тамақтың кіріп алды, менмен бірге тамақшы болды. Сосын жаңа шариғат деген, мына қазір сендер әлдеде, онша мән бермейсіңдер де, масқап деп бүгінгі біз әні бір жеркенішті қып қойдық та, ол негізі дұрыс емес, ол масқап деп бүгін шариғат деген ол тек қана масқап емес қой. Ол анау төрт масқапты қамтиды. Көрдің бе, қазір бізді шариғаттың өзін бөліп жіберген. Масқа, шариғат деген бүкіл әлемді қамтиды, ол өзінің әр халықтың өзінің ұлттық деңгейінде ол меңгерген адамдық қасиет қой енді, ұстанымдар, алланың парыздары. Ол бүкіл әлемді қамтиды шариғаттың. Ол бұл тәуретте де бар шариғат. Ол зәуірде де тұр. Ол анау тіптен анау арам жеттен Қытайдың өзінде де шариғаты бар. Біз тек қана соны неге байлап қойғанымызда, мана масқап қойғанымыз, солған дұрыс, қалғандарын дұрыс емес. Солардың ішінде барлық адамдық құндылықтар бар ғой. Соның бәрін жинап қойғанымызда толық шариғат жоқ, ол қазақтың ата дәстүрінде тұр. Қазір сол сендерде сол шариғатты әлде де бұзасыңдар. Әлі толық емес шариғаттарың. Сол шариғаттан толық болмағаннан кейін қазір сен әлі көрдің бе, зікірден толық хабар алып жатқан жоқ. Енді хабар келіп жатыр, бірақ өзің деңгейіңде емес. Өйткені сен бата беріп кезінде халықты жетелеген, кезінде сондай дәрежеге інген, сенде қазір ол басқаша жағдай болады. Сен бүгінде сен Құранға жалғанып кетуің керек еді, Құран дерегі. Енді тағы мынандай саған сұрақ бар. Сен кеше бір рет қамшы алып кеттің. Жалпы мен өзімнің пікірім бойынша, ай осы аққулардың ішіндегі дұрыс әдеп қана екен дедім. Мен мінезде былай несте сақтауда әйел. Бірақ сен енді сол қағидан, біздің сақтаған сен қағидан ұстаң ба? Тек қана өзің істеп тамақ іштің ба? Өзім істеп іштім. Барлық жерде? Өзім істеп іштім. Енді барған жерлерде отырам, тамақ жемей. Жемістерден бір. Бірақ сонда да кіргізіп алғансың. Өткен сен қазір құсып, кәдімгі базан кетіп, өткен оны ғана ас, кімнің асқазанын қарайса, қараңғыланса, бетінде қана қарадақ шығар. Бетінде қарадақ шығып кетті. Мен бірден айттым, бұнда асқазанда тұр демек деп. Бетінде нұр азайып кеткен. Яғни сен асқазанға кіргізіп алғансың деген сөз. Сондықтан бұл енді келесі енді тағы да сенен сұхбат аламыз, сүреміз. Енді қазір енді талпыныс бар ғой. Басқа айттағы, не айтарың бар өзіңнің? Не білгенің бар? Бұл жерде сізге сөйлесіп маған емес, маған емес, анау өзі қазір аққуым, мен Ағылдан ашылдым, мен бата бөлдім, кәрімәттім дегендерге айттым. Бұл жерде сол аққуларға айтайын деген. Бірінші киім киіну керек. Ең әуелі киімді дұрыстау керек. Киім дұрысталмай еш нәрсе дұрыс болмайды. 40 күн бойы киімін дұрыстап, терілеп, содан кейін сіз қамшыға келдіңіз. Содан кейін барып мен киімнің құдіретін сездім. Қазір
автобусқа кіріп қалсам, ана үлкен жалағаш тұрған әйелдерді көрсем, жек көрем. Бұрын солардың ішінде кәдімгі жүре берген. Ұрысқым келіп тұрады барып аналарға, киім кисей деп айтқым келді. Сондықтан бұл жерде киімнің құдіреті жақ. Керекше екенін түсіндім. Енді өзім де денсаулығым дұрыстап келе жатыр, Аллаға шүкір. Қалған мынау біздің қанша мақұлар бар, бәрі де солар естерін жиып, киімдерін киіп, әлі де мына халқымызға еңбек етсе деймін. Ал енді бұл айында, сен қамшы туралы айтсың ғой, енді қамшыға келу үшін қазір өзі Алла Тағаланың бір құдіреті ғой, нұр көбейді. Қазір ел, міне көрдің ба, сендер киім сезіне бастадыңдар, бірақ кезінде сол киінгендер біз ондай сезіну болған жоқ. Бізде қайта ыңғайсыздану болды біздің арамызда. Ана амал жоқ, айқай менен киініп жүреді. Осы шешінше бір кәрімет сияқты болып қалады жеңілдеп, сондай бір зорлықпен жүрді. Өйткені ол кездерде мына киім арқылы нұр ондай болған жоқ. Қазір сендер көбейгеннен кейін қазір нұр келіп жатыр. Киім арқылы ем жүріп жатыр. Қамшы дегеннің өзі сонда тұр. Сондықтан қазір енді қамшыға келу үшін бірінші маңдай көзден хабар алу керек. Енді сен енді дайындайсың жұртты. Сондықтан енді саған бірінші тапсырма, жұрт айтады, ой, бірден кеше бір хабарласып жатыр, мен сізге бар, бар қолыңызды алсам ба деп. Мен жалпы мен ешкімге қолымды бермеймін, амандасу деген жоқ. Жеңімді беремін да. Өйткені қолымды басты содан. Сіздің қолыңды алсам дейді, біреу жазып жатыр, сіздің батаңызды алсам дейді. Осылардың бәрі маған мазалау көбейе берді, оның бәрі сендерге байланысты. Енді қара, сендер қазір өздерің осыдан өттіңдер, өтіп атсыңдар, әлде де талай хикметіне кіре бересіңдер. Енді сендер қалыпты қазір осы жүрген қалпында, сен өзің айтып отырсың ғой, осы дұрыс талдың, тамақ тек қана өзім істеп жүретінде. Енді сен айтқанда Алла Тағаланың, сен емес емші, сен Алла Тағаланың емшісің, есіңде болсын. Ол қалай, сен арқылы таза қуаттарды отбасыңа беріп отырады. Міне нұрыны, сен арқылы күйеуіңе қуат беріп отырады, сен арқылы сөзің арқылы да бойындағы қуатын қосылып, анаң қосылып отырады, нәр болады. Сондықтан енді қазір сен осыны пайдалану керек, осы нәрсені. Осы нәрсені өткен бойын тазарып келе жатыр ғой, осы бойындағын жұмсау керек. Байқайсың, енді бір көбірек әңгіме айтып уағыздайсаң шаршап қаласың, біріне қалсаң кейбір қорқып кетеді де қоя қояды, ол болмайды, жалғастыру керек. Енді үйден мен енді қазір зікірді ма, сол зікір телефонын тыңдап шыққандың тарата беру керек халыққа. Өйткені неге қазір әрқайсың әртүрлі алып жатсыңдар. Марван бір ақпарат алып жатыр, қарасаң Баян Сұлу бір ақпарат алып жатыр, тіптен жүрек ашылмаған Эльмираның өзі қазір енді маңдай көзі ашылды, ақпарат алып жатыр. Санда соның әрқайсының өзінің егесі болады да, ана сөзі таниды іздеп жүрген, танып та ой мынау рас екен ғой деп ана мойынсынса болды. Тыңдаған кезде мынау рас екен ғой деп, ол онан да мықты ақпарат тұрғанды білмейді, ана өзіне сай ақпарат алады да жүрегіне сонымен бірге ана қуат шыққан қуат Эльмирадан я Баян Сұлудан еніп кетеді. Біз осындай болуымыз керек. Міне әлеумет деген осы, яғни Алланың өзінің сүйікті құлдарының қауымы, жаңағыдай Алланың берген рахметін таратушы, міне араның рахметін шипасын таратушы. Дұрыс, енді ал енді мынаны айт, енді қазіргі бата беріп жүріп осы халықты біз жетілеміз, солар дұрыс па өзің? Енді сен бата әйтеуір жақсы бата бергенің бірісің ғой шамасы, қазір солардікі дұрыс па өзің айтшы? Енді бәрінікі дұрыс бұрыс деп мен нық айта алмаймын ғой. Жоқ, қалай айта алмайсың енді? Сен өзің бата бергенде мысалы қарасаңыз, ол батадар орындалмай жатады. Жоқ, міне әлі көрдің ба, сенде әлі жетілмей, сенде құран үнін тану деген жоқ. Бұл жерде мәселе қазір ол орындалу орында емес, құдай өзі орындады. Сен әлі толық құран үнін танымағансың. Мына мен қаншама бата алып жатырмын, егер де оның бәрі мен бата солар орындалса, мен бұл планетада болмас едім да. Қазір басқа планета, мүмкін аялы 100 жыл ма 200 жыл ма алға кетіп қалар ма едім да болашаққа. Бірақ ондай жоқ, мен сендер араларыңда жүрмін ғой. Сонда ол бата немен айтылады? Ол сенің болашақ тағдырыңмен айтылады. Ол сол алатын сен қуат келетін мен айтады. Бірақ батада деген адамның жүрегіне бір ертіп тұратын бір сөз болады. Сөз ол, енді құрын ғой, үн жоқ. Сондықтан сен айтсаң қайдам дейсің. Үн жоқ болғаннан кейін ол бата емес қой ол. Сонда мен соны сұрап отырмын ғой. Жүрекке көрдің ба, ол жүректен шығып жүрекке ену керек, көрдің ба? Енді қазір сен неге мысалы сен батаға шығармай отырмыз, шыққанмен ештеңе бере алмайсың.
бере алмайсың ғой, сөзің жоқ қазір. Сен қазір қапатаға сен шығармен не бересің, не айтасың? Өзің ойлашы. Келмейді, іштеме айтамын. Ол үшін не істеу керек міне? Мен соңғы сен қана қазір сен мен емес сен айтуың керек та, қазір сен кімге сұрыққа, жұртқа сырқат берсің, қоя аласың ба? Жоқ. Қоя алмайсың. Мінекей, дұрыс па? Иә. Қоя алмағаннан кейін бата деген сол әруақ сен арқылы барып ананың сырқатын көріп, сөйтіп бадан сол кемшілігін, қателігін көріп, соны айтып тұрады. Бата деген, яғни әруақ сен арқылы өтеді да, сен ана бата беруші адамға сол бойынан оқып, соны саған сөзіп салып тұрады. Ол да мына бейне камера сияқты көріп. Солай көрініп, сен соны шығарып тұрасың. Ана пәленге дем салдым, тағдырынан солай келеді. Ал енді сенде ол қоған жалғанатын қазір Құранды тұрған жалғанбаның, сен сырғат белгін алып білмейсің, сенің жаның оған араласын, ол бата болу мүмкін емес. Міне, батаның қағасы енді осылай болады. Сен қазір Құраннан кез келген Петров, Иванов, тіптен ана Москвада біреулерге де сен сырғат белгісін қоюың, үйренуің керек. Міне, қазіргі сендерге ең басты үйренетін сол Құран арқылы жалғану. Енді Құран арқылы жалғану ол үшін қазір сендерге мына зікір арқылы хабар келіп жатыр. Қазір соны үйреніп алсыңдар. Жан жақтан ана зікірдің өзінде де келген хабар, жан жақтан хабар келіп жатыр, ол жалғанып жатыр. Сен білмейсің оның қаяқтан келіп жатқанын. Ол хабар мүмкін Қостанайдан келіп жатқан шығар. Ол хабар мүмкін ана сол ана жіптен жалғап жатыр жан жақ. Ана бір Алла елші айтқан ғой, жан деген не деген? Ана ұшып жүрген ұлпа сияқты деген да. Барған ба анау ненің теректің ұлпалары болады ғой. Майда мұрт-мұрт та. Сендерді осындай, сендерден мына жүректеріңде бүкіл бір неге жалғанып тұратын жүй болу керек. Міне. Сол қалыптасы. Сол мына өрісті арқылы сендер жан жаққа кез келген уақытта ана байланып тұрады. Сырқат белгіген кезде сол ғана жүйе қосылады да, мысалы сен қай жерден мынау? Анау кім Мұратхан қоятын Семейден ба? Сен семейің ортасында жүрің байланып тұр әруақ арқылы. Қазір осы сендер мына әруақтармен жалғанып жүріп жатыр. Бәрі әруақ арқылы атқарылады. Бәрі ол сұлда мына сол біздің зираттаған әулі әмбелер сол арқылы ойпат арқылады. Сондай сенің ана ұлпаларың түгің жетіспейді. Ана жүрегің түгі бар дейді ғой. Жүрегің не айтады? Жүрегің түгі бар деген жүректе мына 47000 ақпараттық сондай жүйе бар. 47000 Мұхаммед деген 47. Сол 47000 жүйемен сен жалғанып тұрасың болсаң, сонда сенің жүрегіңе ақпарат келіп тұрда, бір қорқыныш келіп, бір жағдай есілсе, сен жүрегіңе ана ақпараттың оны өтірік екенін айтып тұрады, сен қорықпай жүрегің. Бір күні сонда жүрек соның бәрін сезіп тұрады деген сол, жүрек сыртпен байланысу керек. Бара жүрек жүректерге жалғану керек. Міне қазір мен осыны сендер айтуларың керек. Қазір көбіне жүр ғой мына біз енді осы ағылшындың кезіндегідей басталып кетеді де біз ақиқатты айтамыз деп. Қазір біз ақиқатты алып жатырмыз деп солардың ақпараттары қазір дұрыс деп ойлайсың ба сен? Дұрыс емес. Дұрыс емес. Міне оны сен айтып отырсың. Сен көрдіңдер өттіңдер енді. Өткен сендер малайққа жалғандыңдар. Енді біліп отырсың дұрыс емес. Дұрыс болса соны іздеп кетер едіңдер оны. Іздей алмайсыңдар. Енді мінекей қазір Нұрмағамбетпен сөйлесейік. Баян сұлуға енді әзір айтпаймыз енді. Ал Нұреке, сен айтшы енді бір. Осы мына ата жолына сен енді кештеуге қосылдың ғой. Не байқадың? Мен енді айтар болсам, ұлыға болса үлкендей біріне дерек байқай қойған жоқпын. Менікі бір маған ең бірінші рет тосын бір сондай іс, сондай бір құбылыс сезілді, және сондай бір пікірлер сезілді да, сондай бір ойлар. Мысалы сіздің ана әлем туралы, адам туралы, жан туралы, тән туралы айтқан сөздеріңіз, соның барлығы бұрынғы өзіміздің әлгі құндылықтарымыз бар ғой, соларменен ұқсамайды. Сосын маған бір жаңалық сезілді. Мысалы киімді, мысалы бұрын әдетте біз айтамыз, мысалы адам иманды болу керек, тақуалы болу керек дегенде, әдетте де біз одан бұрында сондай болғымыз келеді. Бірақ қалай болғанда, мысалы киім арқылы соны қалай болғанда тақуалы болуға болады, мысалы соны білмейміз да. Ал енді сіздер айттыңыздар, ана мәсі кию керек, аяқ дене барлық жылы болу керек, тарат толық болу керек дегенінгі бұл бір нақты бір
бізге менің өз басыма бір нақты талап болды. Е, мындай болса тазалық болады, мындай болса тәндік тақуалық болады деген. Содан бастап мен білдім да, мысалы бұрын әлгі тахарет алу дегенді бәрі білеміз, мысалы мешітке барамыз, айт намазға барамыз, сол кездерде тахарет аламыз, болмаса жаназа қатынасқан кездерде мысалы. Сондай болу жөн екенін білеміз, бірақ оның не үшін тегі солай болуы білмейміз де. Ал енді сіз айтып түсіндіріп бердіңіз, ол адамның бой өрісі. Бой өрісін сақтау үшін, оны толықтыру үшін сондай тәннің өз алдымен таза болу керек дегендерді айттыңыз. Осылардың өзі бұрын мейлі ғылым жағынан болсын, білім жағынан болсын, ғылым техника жағынан болсын, мен үшін бір естімеген бір жаңалық болды, естімеген ақпарат. Бір жағынан таңғалдым, және бір жағынан қызықтым, және өзімнің де сондай болғым келді да. Содан кейін мен анау сіздің YouTube-тағы видеоларыңызды тоқтаусыз көре бердім, көре бердім. Артынан сол келініңізге көрсеттім, соныменен енді бүкіл ішімізбенен соны көріп келе жатырмыз, әлі көріп келе жатырмыз. Содан бір түрлі нәр алғандай болды қысқасы. Сол сөздерден енді бұл неден мынау? Қазір енді сен жалпы ақпарат тұрғыда Қытай қазақтарын, енді Қытайдан жақтан келдің ғой, Қытай қазақтарын сен ақпарат тұрды да, қарап мен байқауымша сенің ана ұзындығы бар ақылдың. Көп Қытай қазақтарында шектеліп қалған екен, қысқа. Өзі Қытайдың өзінің болмысында олар кәдімгі бір тар, қабасты өмір сүріп жатқан сияқты, өткен тар. Өткен оларға барлық нәрсені, ол ұзаққа барудың керек жоқ та, керек жоқ нәрсеге. Біз қазақ жерінде қарасаң өз аз ғана қалып тұрамыз да, жеріміз кем. Сосын біз енді бір туысымыз анау Маңғыстауда, бір туысымыз анау батыста, мына шығыста жатыр болды. Солардың араларымен біз сөйлесіп бір хабар біліп отыруымыз керек та. Біз соған үйренгенбіз, біліп отырмыз. Анау мына жерде отырып, ана Алматыдағы жағдайды біліп отыруымыз керек. Сондықтан енді оның бәрі айналып тұрғанда біздің ақпарат қой кеңістік. Яғни біздің бұл не? Есіміздің ұзындығы. Біздің ақылымыздың, сөзімізге ақылымыздың ұзындығы. Ақыл деген өзі салыстырмалы. Біз қазір айтады да, анау да ақылды, Қытай да, Еуропа бәрі де ақылды ғой. Бірақ біздің ақылымыз қазақ халқын тіптен арабтардан да ұзын. Ұзын көрдің ба? Енді сенің қазіргі сол еркіндігің сол ана ақпаратты алып ол тұрған енді Құдайдың салық, сен үнге жалғандың да, сен ақылың ұзарды, кеңей бастадың. Сен бір өзіңді өзің қапастан шыққандай, түрмеде отырып сонан шыққандай сезініп жүрсің да. Бірақ енді сен әлі өзіңді бақытты сезіне алған жоқсың. Ол бақытты сезіне алған жоқ. Ол бақытты сезінген ол қай уақытта болады? Ол Құдайдың хикметіне жолығу арқылы болады. Құдайдың хикметі. Біздің қазір бұның бәрі дайындық қой Құдайдың хикметіне. Бірақ Құдайдың хикметін сен алғашқы айтып басын көрдің ғой. Көрдің ғой аян. Аспандағы жазуды. Аспандағы жазуды көрдің. Ол енді Құдайдың саған берген әрбіреуіңе жол жоба түсірем деген. Саған түсірген енді жолын, жобасын көрсет. Саған берген жобам осы сен жаратқанды. Сен соны орындамадың, енді ғана келдің деп. Енді соған келдің. Сен орындасаң әрі қарай, сен сол Құдайдың құлы боласың. Әлеуметке қосылдың деген белгі түсті. Бір екінші жағынан енді қазір отбасылық жағдайдың өзінде қарап отырсаң, енді сен енді қанша дегенмен мынау шығармашылықта жүрген адамсың ғой, сен сезінуің керек. Мысалы келінменен қатынастың өзінде өзгеріс бар ма? Өздерің былай, ол неге мен айтып отырмын? Мен бір тақырыпты айтып кетейін. Өзі біраз жасқа келгеннен кейін өзімен жан жаққа әйтеуір дам таппайтын едім да, жан жақты болып жүремін, әртүрлі әйтеуір жұмыс істеп жүріп, үйде жүрген кезде тақырып таусылып қалды да. Тақырып таусылып қалды қырықтан кейін. Қырықтан кейін тақырып болғанда әйелім айтады, ештеңе жоқ та, жақтырмай ешкім әңгімесін, қойшы деймін бәрін. Маған енді не болса, енді үйде жүргенде болды, сырт машинаның анау мынау әңгіме, жұмысыңның әңгімесін айтпайсың ғой. Бірақ тақырып жоқ. Дүние әңгімесін қойсаң, жақтырмаймын, қолын білсіртейін. Сосын шамалда болса ұрыс керіс басталады. Маған ештеңе ұнамайды да. Сосын сұрайтын тұғын, махаббат қайда дейді да маған. 40 жылдан бергі осы тұрмыз ғой махаббат. Мен білмеймін өзімді, соны іздеп жүрмін деймін да. Таба алмай жүрмін сол махаббат деп. Махаббат дегенді сөйтсем енді кейіннен барып көшеде жүрмін, кейде машина тоқтап қалады, я бір автобусқа мініп соны қараймын да, осы мына әлепхандар сияқты киініп тұрған бір жас қыздар көрсем, соның қасына отырамын да, соны әңгімелескім келіп тұрады, бірдеме айтқым келіп.
автобусқа кірсем де өзімен өзім соның қасына барып тұрғанын байқамай қалдым да. Сосын түсіндім, мен іздеп жүргенім осы екен ғой деп. Сонан кейін үйге соғыс басталды. Ол шалбар деген оңай ғой, етек жаптыру. Шалбардың бәрін пештен бірақ шықты, жыртылғанын жыртылды әйтеуір. Қайтып үйге шалбар кірмейтін болғаннан кейін амал жоқ, көлікпен жүреді ғой енді. Ол орамал тарту қиын болды, соғыс басталды, кейіннен орамал тартып етегін жапқаннан кейін шындық ана үйдегі анау бейберекетсіздік аяқталды да. Ашуланайын десем ашуланалмаймын да, ана әйелің анандай жауықтың қараптың ішінен ашуланалмайды екенсің. Бұрынғы ашу жоқ, сөйтсем мен анау шайтан танып шайтанға ашуланады екенмін ғой. Мен кейіннен түсіндім ғой, маған ішімдегі жыным қозады екен шайтанды көрген кезде. Сосын ана қазір көп ашырап солардың бәрі сонан болып жатыр ғой. Сосын енді көрдің ба, адам екеуі бір не қылса тақырып сонда пайдалап басты ба дегенде, мейірім сүйіншіпеншілік, мұхаммед сүйіншіпеншілік деп шариғатқа қойғанның өзі, барлық нәрсе мұхаммед осы сүннетінде тұр екен ғой сүйіншіпеншілік. Көрдің ба, сүннетке келіндер енді қазақтың өзінде. Енді қарасаң екі келін мен екеудің арасында әңгіме де бір жарасын, әңгіме болу керек. Мен қазір енді айта алмаймын, бірақ сендер өздерің тақырыптарың болу керек. Бір осындай сөйтіп соны түсінгеннен кейіннен жолда келе жатып пойызда өзім қатарлы бір кісі қасында әйелі бар, кіреді да көпе анау неге кіріп кетеді да әңгімені айтып отыра шықпайды. Мен ойлаймын, ой мынау бақытшыл, мынау таусылмайтын әңгіме, рахат қой дегенде енді ел жайып сондай болу керек қой, бір тақырып болу керек. Сосын ойладым, мен бір жасымнан сондай бір зерттеуге құмармын да, соны білгім деп тұрады бір нәрсені. Сосын ана кіріп әңгіме қызды ау деген кезде апыр топыр үстеріне кіріп бардым да. Мен енді ойладым да, бұлар не әңгіме айтады, тақырыбын білейінші деп. Сөйтсем базардың әңгімесін айтып жатыр. Ой анау контейнер мынау тыңдап тұрдым оны. Сосын тұрып айттым да, сендер кешеден бері осы әңгімені айтып келесіңдер ма дедім да. Ана контейнер анау костюм сатқан, мынаны оны алып кеткен әйелі, оны анау қойған, оны жоғалып қалған, ана жерін этикетке алмай так, соны айтып отыр да. Осыны айтып отырсыңдар ма? Сосын алдым да екеуін сөктім дым қалдырмай. Бұл тақырып емес қой айналайын деп. Сендер осы жасқан не тақырып айтсың деп. Мен жаңа сол сұра айтайын дегеніміз ғой, сендерде ана тақырып пайда болу керек. Міне ана біз ұрпақты өмірге әкелу ішінде де әйелмен екі ортада дұрыс тақырып болмайды екен да. Міне бұрынғы енді қазір біз енді заман ғой, ақпараттық заман. Біздерде сөз болу керек, тақырып болу керек, жан жақты талқылайтын бір нәрсе болу керек та. Сен тыңдаушың болуың керек, еркектің әйел тыңдаушысы болу керек та. Ол бірінші сол ғой мен айтып отырғаным. Оны байқаған кейіннен біз енді осы шариғатты меңгеріп бұлы басталып осы ата жолын бастаған кезде мен енді өзімше біз құмат алдық, осы маңдай киім кию керек, алау жүру керек деп құмат алдық та. Сосын ылғи менің тұрған жаңағы маған айтатын да ана фашист деп ат қойған екен де бұл гитлер деп. Мен ана қайтпаймын, ана сен етексіз келдің ба қуып жіберемін. Қал жүру керек, шариғатпен жүру керек. Сөйтсем ол сондай фашистік болып көрінген екен да. Сосын енді қалмаймын, анауың дұрыс емес деймін, айналайын жүріп келе жатқан кезде мен келе жатырмын ғой, сен жол беріп тұрасыз деп. Қазір қарамайды ғой, есіктің алдында кездесіп қалсаң әйелің итеріп өтіп кете берді сенімен бірге. Иә қырындайды да бүйтіп тоқтап бұнып тұр. Оның бәрі ибал шариғат қой. Кезінде шешемізден көрдік қой, әкеміздің бір киімін жуатын болса ол ана қалтасын бізге қарашы, мына әкенің қалтасын қарашы, бірдеңе кетіп қалған жоқ па енді, путевкасын несі дейді да, қалтасына қол салмайтын. Қазір қарамайды, сен таң атқанша қалтаң бәрін тазартып қояды, керегін алып керегімен салып. Сол ғой енді осының бәрі шариғат. Осындайлар айтамын ғой, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, сен анау әзіл дегенің оны болмайды деп. Сондай ғой, сонда екі жыл мен әйелім ғана келеді, шайым бөлек бөлмем бар, шайды қояды, шығып кетеді, отырмайды. Ол отырса мен шариғат басталып кетеді ғой. Сондай ақыры екі жылдан кейін отырды. Неге отырдың дедім ғой, шай құйып бермеймін ба күйеуіме дейді да. Қаша айтып берсең онда әңгімемді де тыңда онда деп. Солай мен сонда ана екі ортада бір мына ата жол деген мақсат сол, екі ортада мына тақырып пайда болу керек. Мына тақырып пайда болса ертең ол ана баланың да ертең соның тегіне сол әсер береді. Қазіргі қоғам жастарда не ол дүниемен қосылады, ананың жиі бар, ананың бәрісі бар, қосылады да. Сосын бірінші нәпсіменен бірін бірін жақсы көреді, ана малдық қуат ауысады ғой, болды малдық қуат таусылған кезде болды, сосын тақырып та жоқ. Сонан кейін анау еркектің жыны қозады анаған барғаннан кейін. Сонан шайтанын сезеді, я болмаса ана қызымыздан анау әйелден анау арам қуаттар еркек өте бастайды. Ол енді анау оның өлетінін біледі, сөйтеді де екі ортада сосын ажырасып кетіп жатыр. Осы жағына қалай? Дұрыс айтасыз, мына ынтымақ жағында айтар болсам, бұрын мен көбірек ұрсатынмын. Не үшін екенін білмеймін, әйтеуір көбірек соған ашу шақырып нететін, бірақ
соңғы кездері мен оған алғы ұрысу, ашу шақыру емес, қайта оған көңіл бөле бастадым. Мінекей. Көңіл бөле бастадым, және оны оған әлгі бір түрлі кейбір жәрдемдерім болса, сол жәрдемдескім келіп тұратын болды. Сонда бір түрлі екеу ара отбасында бір түрлі сондай бір жағымды сондай жаңалықтар бола бастаған сияқты. Одан бұрын Ханифаның өзі де сол тақвалы жаққа бір табиғаты жақын ба деген. Жақын екен байқадым. Сондай нәрселерді ана ата-анасы жақсы болған кісілер болатын. Осы шариғатпен жүрмесе де, мәзхаппен жүрмесе де, ол кісілер соның жолындағы кісілер. Басында сол ана ақ жаулық түспейді, бас киім түспейді. Сондай кісілер, толық киініп жүретін кісілер болатын. Сол кісілердің отбасы тәрбиесі себебінен екен сондай болды. Бүгінгі күнде ізденісте болатын. Өзінің мамандығы сол медицина ғой. Сол жағында ізденіп жүреді. Одан кейін сол осы мына шариғат дінге де ден қойып сөйтіп жүретін. Мына былтырлардан бастап 2 жылдан бері мына әлгі Абдуғафар Сманов ағаның сол сияқты уағызшыларымыз бар ғой. Сол кісілердің уағыздарын естіп жүрді көбірек. Тіпті мен естіп емес, мен үйге кірсем сырттан соны естіп отырғанын көремін. Сондайлар. Одан кейін Құран Кәрімді тыңдап отырадым, сол идеялар. Енді мынандай, бұл жерде мынау Смановтың да мынаның бәрі дұрыс қой, бірақ бұл жердегі көп жердегі мынау ой әлсіз. Сосын кәдімгі ақыл бар, бірақ ол ақылда ой әлсіз. Ол ой қандай болу керек? Біз осы заманға сай біздің ойымыз болу керек. Осы ой деген не? Ғылыммен байланысты. Қазір мына медицина дамыды. Барлық нәрсе бұрынғы жағдайда ыммен түсінетін болса, енді қазір жағдайда енді Құран да ашылды. Әйел мен еркек бір-бірін киімісіңдер дейді. Мына сонда бір-біріне киім беру деген не? Ол төсек арқылы. Оны да білу керек. Сол анау ұлын әйел өзін біреуге жауапкершілігін сезім керек. Мен күйеуіме мен жарық қосалдым ба деп алладан іштей тілеу керек та, қоса алмай жүрмін деп. Сол сияқты мына еркектің қуаты әйелдің білегіне жатып, ол әйелге беріп жатқан ол кәдімгі ол тұрған рухани қуат қой. Ол сол әйел сендердің еңліктерің керек кезінде міне осы жағында сендер терең меңгерулерің керек, білулерің керек та, сол жауапкершілікті солай сезіну керек. Адамда жауапкершілік бар. Еркек, мен мысалы, мен қазір еркектер жүр, балтырлар ашық, шорты киіп алған, ауызда темекі. Мен айтайын, айналайын, мына келінді өлтіресің ғой десем, күледі де не болады деп. Сенің қазір аяғың жүр, мына балтырыңның атта, мына жатырына қараңғылық барады ұрығыңмен бірге. Сосын ана тамырына варикозына дейін қарашеймейді ғой, мына көк нелер пайда болу. Осылардың бәрі ертең барады да оның әртүрлі жыныстық көкірек безі ісу бәрі ұрықпен байланысты. Ұрық деген қуат қой отырған. Сенің бір тонна тамақ жегеніңнен анау ұрық деген ол әлде қайда қуатты ғой. Соны айтсам ол көз түсінбейді. Мінекей біздің қазақ надандығымыз сол. Бұны Европа әлде қашан өсіп кеткен. Сондықтан сен беніңді таза ұстау деген мына қазір аяқтың мәсіге деген сөз біріншіден белдің тазалығына байланысты. Міне бұны сен жауапкершілікпен түсінуің керек. Анау шариғатты айт деген емес, сен ана жағынан келу. Соны әйелге де мысалы ол етекпен жүрген кезде не болды? Ол шарап дайындайды. Ана аяқ таза болу керек, ешкімнің көзін көру керек, аяқ жерге жалғанып тұру керек, соны жүргеннің өзінде арбаңдап жүрмеу керек. Осылардың бәрі айналып келгенде ана бойды өрісін жоғалтпау соң ғой. Ол қуат не бар? Ертең саған ол айнып келіп сана қуаты болады. Яғни сенің басыңды тазартады. Яғни сен кіртсеген ауыз береді. Міне осы жағын талқылау керек, міндетті түрде айту керек. Біз енді қазір жұрттың бәріне оны айта бермейміз. Мына бір себеп болып айтылып қалып жатыр да. Сосын енді осыдан барып не қазір көңілдер қосылмайды. Қазақта бар көңілсізден көтсіз бала туады деген не бар? Осы мен айтып жатқан мінекей ол тақырып болмағаннан кейін, ол бір бірінің алдында жауапкершілік болмағаннан кейін, әйел не үшін жаралғанын білмегеннен кейін, күйеуіне ол не беретінін, төсекте не беретінін, мына тамақпен не осыны білмегеннен кейін ол көңіл қуат қаяқтан қосылады? Көңіл қосылмайды ғой. Сосын балада қазір тілазар неше түрлі болып туыпватқан сонан ғой, тексіз болып қалған. Сондықтан осы бастан бұл мен сен бақытсың деді, сендерге қазір мүмкіндік бар, осы бастан сендерге дайындық жүріп жатыр. Сендердің енді балдарың мен енді бұл өткен тәжірибеден өтті, өзің сияқты бір азамат келді, ол енді бірақ сен қайта мына жағыңа келдің, жақ дайын.
Олар кейіннен кейін біз түзедік. 4 жылдан кейін бала туды, ана келін, бала көтерді, жүктеп, соған ана баланы көріп, кейіннен мен ордаға әкелуге тыйым салдым оларға. Неге деді? Жұрттың көзі сетіне болмайды екен мына балдар. Ана балдар ерекше. Қай баласын көрсең ерекше. Ол бірден көзі сетті ана қимылынан, ана жауабынан, қарап отырсаң озып, ол енді бөлек туылған екен көріп. Тіптен бас киім үйренген соң бас киім тастамайды, көшеде ойнап жүрсе бас киім шешіп алып кетсе ана жерде жылап отырады, әжесі барып ана бас киімді алып келіп ана лақтатып кетеді ана жерден, соны әкеліп кигізбесін, өзің барып неге алмайсың деп, маған бас киімсіз қозғалуға болмайды деп айтады дейді. Міне сол ғой енді, соның бәрі қадірі ғой. Ол соған қалып таңғалы, мінекей анау қаншамен кеш болса да олар бақыт өткен өмірге оларға Алла тағала нағыз өздеріне лайықты ертең тұқымын тарататын ұрпақ берді. Міне сендер де, сендерге де сол мінекей бәрі оқиға қайталанады ғой. Сондықтан мен сендерге үлгі қылуым керек. Қазір Құдайға шүкір енді аяқ алыстарың жаман емес қой, бірақ енді не қылу керек? Мына бір біріңе жалғыз қуат қосумен бірге мына сендер енді сол мына осы топқа қосылып мына әлеуметтік топты құрау керек, өздерің үлестерін қосуларың керек. Міне сен қазір әңгімеңді айтып отырсың ба, сен сияқты талай Нұрмағамбеттер тыңдап отыр, олар өзінен керегін алып отыр. Білмейміз ғой біз неге кімге не беріп отқанымызды, бірақ өзінен керегін, мына жер мынандай екен ғой деп, мен іздегенім осы екен ғой деп. Өйткені сен ол шын көңіліңнен, өзің ойыңнан шығып отыр ғой. Сенің ойың енді осы қазір мына бізді бейне жазба арқылы тарайды, талай адам естейді бұны.